Ассалам алейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Біз уақытты өтпей жатыр немесе өткізіп тастайшы деп ең арзан нәрсе сияқты көреміз кейде. Сіздің бақытты я бақытсыз болуыңыз сол секундтар шешеді. Әр минуттың қадірін біліп кешігіп қалмауға тырысыңыз, сол тырысқан адам қазіргі уақыттан ұтылмайды деген еді бір данышпан. Содан бастайықшы. Праймериз Ақшыта 19-шы ғасырдың ортасында үндістермен соғысып, батысымен шығысын жалғайтын темір жолды қайла күрекпен салып, Аляскадан алтын іздеп жатқан кезде болған екен. Қазақстанға 180 жылдан кейін келді. Осы айта басталатын саяси науқан алдында да әлеуметтік желіде жазбалар көбейе бастады. Бірі міне. Шаханов, Айталы, Аубакиров, Бурхановтар депутат болған шақырылымды көрдік. Пленарлық отырыста кәдімгідей айқай-шу, даудамай болып жататын. Газеттерге үлкен сұхбаттар шығатын. Нұрбах Рустемовтың газетке берген сұхбаты депутатты үш кессеңде кесірткідей қауқары бар деп аталғаны есімде. Саясатқа жетік болмасам да, праймериз парламентке өзгеріс әкеледі деп ойлаймын. Даусы бар, батыл айта алатын адамдар келеді. Жастар көбейеді. Нұр Отан да басқа партияларда соған мүдделі. Өзгеріс керек, ол революциялық емес. Эволюциялық жолмен жүруі керек деп бәрі ашық айтып жүр. Парламенттің мықты болғаны, биліктің өзіне пайдалы екенін биліктің өзі де біліп отыр. Мәселе сол науқанның әділ ашық өтуінде. Өз қазанымызды қайнай берме әлемде болып жатқан маңызды өзгерісті біліп отырайық, дейді Нұрмұхамед Байғараев. Марсқа деген қызығушылықтың себебі не екенін жазыпты. Қараңыз, 20-шы шілдеде араб әмірліктері Марсқа алғашқы жер серігін жіберді. Ол әл-әмал, яғни үміт деп аталды. Қытайда Марсқа Тянуэн 1 деген жер серігін аттандырды. 5-ші тамызға дейін Ақшыта зондыны ұшырмақ. Сапар сәтті болса, үш жер серікте Марсқа 2021 жылдың ақпан айында жетіп баруы керек. Неге бәрі сол аптада жіберді? Дәл сол кезде айналып жүрген 8 ғаламшар бір сызыққа тұрады. Сонда жер серіктер 7 айда ұшып барады. Басқа кезде 9 ай ұшады. Бұл тек уақыт қана емес, жанармайды үнемдеу. Ресей Марсқа бармаймыз деді. Тек Еуропамен бір жоба жасамақ. Енді Марста несі бар осы жұрттың? Миллиардтаған доллар жұмсап, адамның тұруы өте қиын. Оттегі жоқ, улы газ. Түнде минус 83 градус суық. Жауапты көп. Ғылым мен технологияны дамыту. Ғылыми потенциалды бір жоба аясына жинау. Ғаламат имидждік жоба. Марс пен күн жүйесі эволюциясы жайлы ақпарат жинау. Әлемдік ғылыми көшбасшылыққа талас. Адамның Марста тұру мүмкіндігін зерттеу. Әрекет деген әсте, әсте деген сөз бар. Соған жарқын мысалды Шыңғыс Мұхан беріпті. Ол Дейв Брейлсворт деген адам жайлы жазыпты. Ол Британия велоспортында революция жасаған кісі ғой. Ағылшындардың қолына велосипед тебу емес, доп тебу ғана келеді деген кезен болған. Олар сонау 1908 жылы олимпиадада велоспорттан жалғыз ғана алтын алған, содан бері дым жоқ. Тур де Франстың тарихында да бірде бір рет мәре сызығын бірінші болып кесіп көрмеген екен. Осы тұста федерацияға Дейв Брейлсфорд келеді. Ол не істейді дейсіз ғой. Оның стратегиясы мынаған саяды. Жұмысты 1% болса да тоқтамай жетілдіріп отыру. Сөйтті де өзгеріс енгізе бастады. Мәселен, велосипедтің орындықтарын өзгертті. 1% болса да жылдамдық артты ма? Дөңгелектер жолға дұрыс шабысу үшін оларда спиртпен сүртті. Тағы да 1% жетілді. Спортшылардың бұлшық еттері жақсы жұмыс істеу үшін ішіне электрожылытқышы бар киім тіктірді. Жылдамдыққа 1% болса да әсер етті ме? Сонымен 5 жылдан соң Бейжіңде өткен олимпиадада британдықтар тас жол мен трек жарысында үлестірілген алтынның 60%-ын жеңіп алды. Бір ғасыр тұралаған ағылшын велоспорты 5 жылда шыңға бірақ шықты. Революция емес пе? Бірақ бұл революция бір күнде бола қалған жоқ. Жетістік 1%-тік ілгерілеумен табандап, тіпті еділеп келді. Термометр немесе термостат. Назерке Құлжабайдың постының соңында күшті мысал айтылады. Оған дейін осы екі құрылғының айырмашылығын білесіз бе? Термометр сыртқы ортаның температурасын көрсетеді, ал термостат ол өзіне қойылған температураны сыртқы ортада сақтап тұруға арналған. Мысалы, көлікте ыстық болғанда температура 20 градусты қойып қойсам, біраз уақыттан соң сол температураны көлік ішінде ұстап тұрады. Сол функцияны термостат атқарады. Қос құрылғыда қарап отырсаңыз температурамен байланысты, бірақ ең үлкен айырмашылығы сыртқы факторда. Бірінде сыртқы фактор әсерінен құрылғы өзгерсе, екіншісі өзі сыртқы ортаны өзгертеді. Енді әр жағдай сайын осы мысалды естен шығармасаңыздар жақсы болады. Пандемия, дағдарыс, негатив жаңалықтардан термометр секілді ысып, жарылатындай жағдайға түсуге болады. Болмаса, жоқ, мен термостатпын деп негативке жол бермей, дамып, кітап оқып, сыртқы ортаны өзіңіз өзгертсеңіз болады. Әр кез мен термометрім бе, әлде термостатым ба деген сұрақ қойып, сәйкесінше жауап беріп үйреніңіз. Бүгінге осы. Аман, сау болыңыздар.